Оңтүстік Қазақстан облысының дихандары Астана тұрғындарына ауыл шаруашылық өнімдерін жіберді. Көкөніс пен жеміс-жидек тиеген 12 автокөлік жолға шықты. Керуен маусымның 28-і күні елордаға жетеді. Күрке тауық еті, қауын, қарбыз, картоп, қияр, қызанақ жалпы 180 тоннаға жуық ауыл шаруашылық өнімдері астаналықтарға жәрмеңкеде 20%-дық төмен бағамен сатылатын болады. Елордалықтарға алты ауданның дихандары жеміс пен көкөністердің ең жақсы сұрыптарын жіберіп жатыр. Жалпы биылғы көктем өңір дихандары үшін біршама қолайсыз болды. Дегенмен ерте қамданған шаруалар алғашқы өнімді мамыр айында жинай бастады. Аймақта жылына 2 мәрте өнім беретін жылыжай ауқымы да ұлғайып келеді. Жер еміп өскен шаруалар жыл жемісті болады деп отыр. Бізде мынау көкөніс кетіп барады. Қауын қарбыз баратыр, жаңа 60 тоннаға жуық аппаратымыз ғой біз Мақтарал ауданынан. Қазақстан түкпір-түкпіріне біз Мақтарал ауданынан кетіп жатыр, даже мынау шет мемлекеттерге де шығарып жатырмыз қазір. Өздеріңіз көріп отырсыздар, мұны апарып, мұны астаналықтарды қуанып қайтамыз. Енді бұл жәрмеңкеге біз қазір 20 тонна ордабасының үндік етін, күрке тауығын, сонымен қатар мынау Мақтарал ауданындағы көкөніс, бақша өнімдері, картоп өнімдері, шардараның жаңағы бақша қарбыздары, мына сайрамның барлық ассортименттері мына жеткізіліп жатыр.